саламатсыңдар ма? Бүгінгі дәрістің аты тоң көлік, тақырыптың аты изотермиялық вагондар мен контейнерлер. Бұл пән көлікті пайдалану және жүк қозғалысы мен тасымалдауды ұйымдастыру мамандығына арналған. Дәрістің жоспары изотермиялық жылжымалы құрамда жүктеу, рефрижераторлы жылжымалы құрам, мұздатқыш вагондар, арнайы изотермиялық вагондар, изотермиялық контейнерлер. Изотермиялық жылжымалы құрамдарды жүктеу, тез бұзылатын жүктер Қазақстан Республикасы мен ТМД мемлекеттер темір жолдарымен әртүрлі типті изотермиялық жылжымалы құраммен жеткізіледі. Осындай жылжымалы құрамның өзіне тән ерекшелігі оның шынақтық сыртқы және ішкі бетінің арасында жылу алмасуды шектеуге мүмкіндік беретін есік, еден және төбені қосалғанда жылу оқшаулағыш қоршаушы конструкциялардан тұратындығы болып табылады. Изотермиялық жылжымалы құрамды әмбебап және арнайы деп бөлінеді. Өз кезегінде вагондардың әмбебап түрлеріне рефрижераторлы салқындату жүйесі бар машиналық мен дайын суық тасығыштармен су, мұзымен немесе мұз тұз қоспаларымен салқындатылатын вагондарды бөліп көрсетті отырып, салқындату тәсілі бойынша жіктейді. Рефрижератор жылжымалы құрамды оның құрамдағы вагон саны бойынша бөледі. 20 және одан да көп физикалық вагондар болатын жылжымалы құрамды рефрижераторлы поезд, ал жалғыз вагондарды қоспағанда 20 вагоннан аз болса секция деп атайды. Құрам бойынша әртүрлі поездар мен вагондар изотермиялық вагондарды паркінің бөлігінің негізін құрайды. Оны топтық рефрижераторлық жылжымалы құрам деп атайды. Қазақстан Республикасы мен ТМД мемлекеттер темір жолдарының тораптарында 21 вагондық поездар мен 3 типті 12 вагондық 10 жүк вагондар мен 5 вагондық 5 жүк вагондар мен және 5 вагондық 4 жүк вагондар мен секцияларды пайдаланады. Әмбебап рефрижератор жылжымалы құрамға автономдық рефрижераторлы вагондарды жатқызады. Өздерінің үйлесімдеріне қарай олар қызметтік орынсыз жол бойындағы секцияларды механиктерін қызметтік көрсетеді. Және қызметтік орны бар болады. Изотермиялық жылжымалы құрам шамалы бөлігін арнайы вагондар құрайды. Олардың машина мен салқындату дайын суық тасығыштармен салқындатылатын, салқындатылмайтын вагондар немесе цистерна термостар деп бөледі. Арнайы рефрижераторлы вагондар желілік паркте жүзім шарабын тасымалдауға арналған 5 вагондық секциялармен және тірі балықтар тасымалдауға арналған секциялармен эндокриндік шикізат тасымалдауға арналған қызметтік орындары бар автономдық вагондармен берілген. Цистерна термостарды қандай да бір суық көзсіз сүтті немесе жеміс жидек шараптарын жедел жеткізу үшін қолданылады. Мұнда шарап, сүт тасымалдауға арналған цистерна термостар сияқты жылжымалы құрамда тірі балықтарды тасымалдауға арналған B20 вагондарда салқындатудың аккумуляциялы жүйесі болады. Әмбебап және арнайы құрамды бұдан басқа суықпен жабдықтау әдісі бойынша орталық аймақ құрылғысы бар пойыздар 12 вагондық секцияларға, 5 вагондық секцияларға және автономдық автоматтандырылған хладондық құрылғысы бар автономдық рефрижератор бөлінеді. Жүк вагондарын суықпен жабдықтауға арналған жылжымалы құрамның алғашқы екі типінде тұз суы, ал қалған типтерінде ауа салқындатқыш арқылы тікелей булану жүйелері қолданылады. Суық тасушы ретінде тірі балықтарды тасымалдайтын рефрижераторлы вагондар суық қолданылады. Вагондардың әмбебап типтеріне анағұрлым ауқымды тез бұзылатын жүктерді көкөністер, ет немесе ет өнімдері, балықтар және балық өнімдері тағы басқа тасымалдауға арналған. Арнайы вагондар тек жеке жүктерде жаңа суланған сүтті шараптар мен шарап материалдары, тірі балықтар және тағы басқа тасымалдауға арналған. Пайдалану, жобалау және ғылыми зерттеудің жинақталған тәжірибесі изотермиялық жылжымалы құрамға қойылатын талаптарды анықтауға мүмкіндік береді. Олардың негізгі бөлігіне түрлі климаттық аймақтарда вагондарды пайдалану кезінде оңтайлы температураларды жүк вагон орындарында тұрақты қолдану мүмкіндігін жатқызады. Жемістер мен көкөністерді жүк орындарында тасымалдау температурасына дейін салқындатудың берілген жылдамдығын,
жүк жайларында ауаның қалыпты айналымы мен желдетуді қамтамасыз ету болып табылады. Жүк орын қоршауда жақсы тығыздықты жабдықтау жұмысы мен температураны автоматтандыру мүмкіндігі, арнайы жабдықтың сенімділігінің жоғары деңгейін және оның қызмет көрсетуін қарапайымдылығы, тасымалдау барысында жылжымалы құрамды пайдаланудың жоғары тиімділігін ескерілуі тиіс. Рефрижераторлы жылжымалы құрам. Барлық рефрижераторлы вагондар қосымша вагондардан басқасы 0Т габаритті 4 өстік бірыңғайланған түйінді дәнекеленген тұтастай металдан жасалған ұзындығы 21 метр болатын шынақтан жасалған. Олардың жүріс бөліктері 120 км сағатқа дейін жылдамдықпен қозғалу мүмкіндігін қамтамасыз етеді. Топтық рефрижераторлы жылжымалы құрам жеке вагон дизель электр станциялары, рефрижераторлы пойыздар немесе арнайы вагондық 12 және 5 вагондық секциялар дизель генераторлық бөлмесінде орналасқан дизель генераторлық құрылғылардан келетін электрмен жабдықтаудың орталық жүйесі бар. Соңғы жағдайда дизель генераторлық бөлме мен қызметтік бөлімше үшін бір вагон бөлінген. Осындай құрастыру перспективалы деп мойындалған және темір жолдар торабына түсетін 5 вагондық секцияның барлық типтерінде қолданылады. Топтық рефрижератор жылжымалы құрам жүк вагондары, суық және жылу жабдықтау құрылғыларымен, мәжбүрлеуші, желдеткіш және ауа айналымы жүйелерімен, ауа және жүк температураларын бақылауға арналған құралдармен жабдықталған. Суық және жылумен жабдықтау жүйелері осындай вагондардың желдету мен айналымы жүк вагон орындарында жүк тасымалдау бойынша жағдай бойынша берілген 1,5 градусты аспайтында ауытқу мен бір қалыпты температураны қамтамасыз етуі керек. Жүк орындарының еден үсті торлары, едені жүк тиеуші дөңгелегінің 12 кг ньютон дөңгелектер арасындағы қашықтық 700 мм болғанда түсетін салмақты көтеруі керек. Жүк тиеуші есіктерінің салмағы биіктігі 2000 мм кем емес. Есікті ашқан кездегі ұшып кету 800 мм-ден артық болмайды. Сүйеніш типті есіктерден жақсы конструкциялық шешімі бар. Рефрижераторлы пойыздар мен секциялы механиктер бригадасына қызмет көрсетеді. Автономды рефрижераторлы вагондар автоматтандырылған арнайы энергетикалық және тоңазытқыш жабдығы бар. Бұл оларды қызмет көрсетуші қызметкерсіз пайдалануды ұйымдастыруға мүмкіндік береді. Рефрижераторлы пойыздар торапта 23 және 21 вагон құраммен пойыздар пайдаланылады. Бірінші типті пойыздар құрамында 20 жүк вагондары мен 3 арнайы вагондар, екіншісінде осыған сәйкес 18 және 3 вагон болады. Пойыздардың екі типті де аспада салқындатылған етті қоспағанда тез бұзылатын өнімдердің үлкен номенклатурасын маршруттық жедел тасымалдауға арналған. Энергия және суықпен жабдықтау жүйелері вагондардың жүк орындарында сыртқы ауаның есептік температурасы кезінде минус 10 бастап, плюс 6 градусқа дейін температураны ұстап тұруға мүмкіндік береді. Рефрижераторлы пойыздарды электрмен жабдықтаудың екі негізгі және бір қосымша дизель генераторлық құрылғы қамтамасыз етеді. Негізгілерінде 60 кВт, қосымшасында 30 кВт қуат бар. Дизель генераторлық құрылғылар су мен майға арналған аралас салқындатқыштармен жабдықталған. Негізгі және қосымша дизельдердің су мен майға арналған салқындатқыштарының беті сәйкес түрде 90 және 13 метр квадрат, сондай құрғыш пен 4 метр квадратқа тең. Дизельдік жанармай қоры 8110 литр дизельдердің жұмысын толық жүкпен 8 тәулік бой жұмысын қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Пойызды суықпен жабдықтау 2-1 сатылы аммиакты тоңазытқыш құрылғылары арқылы жүзеге асырылады. Ауа мен салқындату құрылғысының конденсаторы. Конденсаторға ауа өнімділігі 40 000 метр куб сағат жетегі бар желдеткіш арқылы қуаты 14 кВт 3 фазалы электр қозғалтқыштардан беріледі. Машина бөлімшесінен жүк вагондарының төбе батареяларына суық берілуі вагон арқылы шалғаушылар арқылы суық тасымалдағыштың хлорлы кальций тұздығының көмегімен жүзеге асырылады. Тоңазытқыш құрылғысының жұмысы көлемімен
қолмен басқарылады. Қазір кезде 23 вагондық пойыздар жасалмайды және пайдаланудан алынып тасталған. 21 вагондық пойыз анағұрлым жетілген болып табылады, бірақ ол да өндірістен алынып қалынған. Оның қуаты энергетикалық қондырғысы сұйық аммиакты буландырғышқа жіберуді автоматты реттейтін екі сатылы аммиакты тоңазытқыш құрылғысы және аралық ызысы жүк вагондарының батареяларына тұздық жіберетін магниттік вентильдердің жұмысын басқару жүйесі, дизельдердің жұмысын автоматтық бақылаудың жетілдірілген жүйесі және тағы басқа бар. Вагон дизель электр станциясына бірінші суретте көрсетілген екі дизель бөлімшесі орналасқан. Біреуі вагон жақтан қызметтік бөлімен, екіншісі вагон жақтардан машина бөлімшесімен және басқару кабинасы. Дизель бөлімшелерінде басты 4 дизель генератор және бір қосымша орналасқан. Олардың әрқайсысында қуаты 103 киловатт жуық дизель және қуатты 9 киловатт генератор енеді. Дизель генераторының жұмысы синхрондалған, бұл олардың жалпы шиналарға жұмыс мүмкіндігін қамтамасыз етеді. Қосымша дизель генератор 10 негізгі дизель генераторлардың жұмыс кезінде су мен жылыту қазандарының қозғалтқыштарының жүк вагондарында ауа температурасын өлшеу жүйесін жарықтандыру желілерін аккумуляторлық батареяларда зарядтауды энергиясымен қамтамасыз етеді. Оны электрмен жабдықтау және негізгі тұтынушылар бөлігі үшін пайдалану мүмкіндігі қарастырылған. Осы агрегаттың дизелінің қуаты 19 киловатт, ал генератордың қуаты 16,5 киловатт. Суретте көрсетілгенде, бірінші қосымша отын багы, екіншісі ауа компрессоры, үш ауа да қосу баллоны, 4 дизель генератор, 5 майлауыш майы бар канистерді сақтауға арналған шкаф, электр жетегіші бар отын сорғышы, 8 қол мен отындық сорғыш, 9 кабельді клеммалық жәшік, 10 қосымша дизель генераторы, 11 қол мен ауада сорғыш компрессор, 12 температураны өлшеуге арналған қорған, 13 кернеуді өлшеуіш және басқару тетігі, 14 ленталық өзі жазғыш, 15 сұйық отындағы су мен жылыту жұмысын басқару қорғаны, 16 аккумуляторлық батареяларды зарядтауға арналған құрал. Бұның бәрі бірінші суретте көрсетілген вагондық пойыздың вагон дизель электростанциясының сұлбасында. Дизель жұмысының бұзылуы туралы хабарды қызмет көрсетуші бригада сирена сигналдары арқылы алады. Олар екеуі қызметтік бөлімшесінде, үшеуі дизельдік, біреуі машина бөлімінде орналасқан. Жүк вагондарында температуралық режимнің тоңазытқыш құрылғыларының жұмыс режимі бұзылған кезде дыбыс сигналын беру қарастырылған. Вагон машина бөлімшесінде екі сатылы аммиактік компрессорлық тоңазытқыш құрылғылары қарастырылған. Құрылғылардың жұмысы автоматтандырылған. Конденсатор мен буландырғыштың жылу алмастырғыш аппараттарының техникалық сипаттамасы келесідей. Жылу алмасу беті 480 және 45 метр квадрат. Ауаның салқындатқыш ортасының ағу жылдамдығы 6,2 метр секунд, түздікі 0,93 метр секунд. Қызметті вагондарда ас үй салуын 2-4 орындық және 2 орындықты купе, су мен жылыту қазаны және гигиеналық бөлімшелері орналасқан. Вагонның астында сыйымдылығы 360 амперметр секунд жарықтандыру желісінің электрмен жабдықтауды және температураларды бақылауды қамтамасыз ететін аккумуляторлық батарея ілінген. Жүк вагоны жалпы салқындатқыш беті 416 метр куб. Метр квадрат жылу берілу коэффициенті 1,1:5:2, жылу өткізгіш коэффициенті 4 тұздық батареялармен салқындатылған. Вагондар электрмен жылытылады, қуаты 4 киловатттан 2 электрпеші вагонның сыртқы қабырғаларының жанында орналасқан. Арнайы жапқышы мен арналарының болуы әрбір режим үшін жүк тұратын орынның ішіне температураларының бір тегіс таралуына қол жеткізуге мүмкіндік береді. Жүк вагондарындағы температураларды бақылауды екі өзі жазатын құралдар орталық және тасымалданатын термостанциялар арқылы жүзеге асырылады. Датчик ретінде кедергінің әр вагонға 2-2-ден 110-нан орналастырылған платиналық термометрінің қолданылады.
Рефрижератор секциялар жол торабында 2 құрастырудан 12 және 5 вагоннан тұратын топпен берілген. Біріншілері 12 вагондық деп, ал екіншілері 5 вагондық секциялар деп аталады. Шамамен бір мезгілде олар темір жол торабына түсе бастады. Бастапқыда олар тек ГДР мемлекетіндегі Дессау қаласының зауытында жасалды. Сосын оны 5 вагондық етіп Брянск машина жасау зауыты жасай бастады. 12 вагондық рефрижераторлы секциялар 10 жүк және 2 арнайы вагоннан тұрады. Бір арнайы вагон толынатқыш құрғыларды, екіншілері аралас дизель генераторлық және қызметтік бөлме. Құрғыларды орналастыруға арналған вагондар тежегіштер, вагон аралық жалғаушылар, конструкциясы 23 вагондық пойызға ұқсас. Соңғы вагондарда тежегіш алаңдар. Секция жүктердің аспадаға салқындатылған етті қоспағанда үлкен тізімін тасымалдауға арналған. Жаңа жүк тасушы вагондардың жылу беру орташа коэффициенті 0,31 пайдалану кезінде ол 0,5-0,6 деп деген ұлғаяды. Секцияларда энергия мен жабдықтау қуаты 60 кВт жуық 4 ырғақты 4 цилиндрлі компрессорсыз ұйытқушы камералық дизельдері бар 3 дизель генераторлық құрылғылар мен және қуаты 56 кВт 3 фазалы тоқтың синхронды генераторлармен жүзеге асырылады. Отын қоры дизель жұмысының тәулігіне 22 сағаттан толық жүктеумен жұмыс істеуге кезінде 8 күн бойы қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Суық пен жабдықтау 2 сатылы сығымдаудың 2 аммиакты компрессорлық тоңазытқыш құрылғыларымен жүзеге асырылады. 2 сатылы сығымдау кезінде егер сыртқы ауа температурасы плюс 15 градус Цельсиясында асса, машина тиімді жұмыс істейді. Жүк вагондарын электрмен жылытады. Бір вагонның электр пешінің қуаты 8 кВт. Вагонның жүк тұратын орында ауаның мәжбүрлік айналымы қуаты 0,09 кВт. Бір фазалық электр қозғалтқышы бар желдеткішпен қамтамасыз етіледі. Арнайы құралдар көмегімен вагондағы ауа алмастыруды 1 сағатта 5 көлемге дейін еселікпен жүргізуге болады. Зауаттық жөндеуден кейін барлық секцияларда сынаптық түйісу құрылғылары, температураны қашықтықтан өлшеуге арналған жартылай өткізгіш құрылғылармен ауыстырылған. 1965 жылғы бастап секциялар 12 вагондық етіп жасауға толықтырылды. Рефрижераторлы вагондар паркі 5 вагондық секциялармен толтырылды. ГДР-де жасалған ЗА-5 бірінші шығарушы 5 вагондық рефрижераторлы секциялар 5 вагоннан тұрады. Арқасында жүк және машина бөлімшелері болады. Қызметтік және дизель бөлімшелері жеке вагондарға орналастырылды. Олардың арасында ауыспалы алаңға тұрғызылады. Осы бөлімшелерде түрлі вагондарға орналастыру қызметі көрсетуші қызметтерге белгілі бір қиындықтар туғызды. Брянск машина жасау барлық секцияларында және ЗБ-5 ГДР секцияларында қызметтік және дизель бөлімшелерінде жеке арнайы вагондарға орналасқан. Бұл секцияларда 2 жүк вагоны, арнайы вагон, 2 жүк вагоны етіп құрастыруға әсер етті. Осылай құрастырудағы секциялар қазіргі кезде теміржол торабында пайдаланылды. БМЗ тұрғызған соңғы шығарылған секцияларда арнайы вагонды тек ортадаған емес кез келген тәртіпте орналастыру мүмкіндігі қарастырған. Бұл оның құрамын қалыптастыру кезінде маневрлік жұмыстарының көлемін азайтады. Соңғы шығарылған секциялардың айрықша ерекшелігі шанапты, қоршаушты, анағұрлым жетілдірілген конструкциясы және энергия мен суыту жабдықтығы жүк тұратын орындарындағы температураны реттеу, басқару және бақылау жүйелерінің жұмысының жоғарғы сенімділігі болып табылады. Соңғы шығарылған 5 вагондық секция салқындату және электрмен жылыту машиналық жүйесімен жабдықталған. Бұл жүк орындарында температураның плюс 14-тен бастап минус 20 градусқа дейін тұрақты ұстап тұруға, сондай-ақ алдын ала салқындатылмаған жемістерді, өнімдер мен көкөністерді салқындатуға және тасымалдауға мүмкіндік береді. Осы температуралар ауқымында жүктерді тасымалдаудың келесі режимін таңдауға болады. Олар минус 6-дан бастап минус 12 градусқа дейін мұзатылған өнімдерге, минус 18 градус және төмен
температурадан 0-ден бастап 3 градусқа дейін салқындатылған етті немесе тағы басқа жүктер үшін плюс 11 бастап плюс 13-ке дейін градусқа дейін банандарды тасымалдауға, плюс 9-дан бастап плюс 15-ке дейін жүзім, шарапты, биопрепараттар, плюс 2-ден бастап плюс 5-ке дейін жеміс, көкөністері, тоңазытқыш құрылғылар мен электр пештерінің жұмысы түгелдей автоматтандырылған. Салқындатылған етті тасымалдау үшін секцияның бір бөлігі тұтас еттерді үлуге арналған ілгектері бар аралықтандырмен жабдықталған жүк вагондарымен шығарылады. Секцияның жүк вагоны жүк қоятын орнынан және машина бөлімшесінен тұрады. Вагонның қабырғалары мен едені үшін жылу оқшалағыш материал ретінде ПСБ маркалы полистирол, ал төбесін ПСБ-С қолданылады. Еденде өлшемі 1190-1179 мм еден үстілік торлар жатады. Олардың саны 36. RS4 секцияның жаңа вагондары үшін жылу беру коэффициентінің орташа мәні жұмыс істемейтін желдеткіш ауа салқындатқыш кезінде 0,3 болуы керек. Вагонның жүк орнының қымталғандығын қысынау кезінде 49 паскал артық қысым кезінде ауа шығыны 40 метр куб сағат аспайтындай, ал 2,5 жыл пайдаланған кейін сол жағдайда 60 метр куб сағат болуы керек. Әрі S4 секциясы VR1M суық қыздырғыш агрегатмен жабдықталған. Компрессорлық конденсаторлық агрегат машина бөлімшесіне, ал электрмен жылытқыштар және желдеткіш айландырғыш бар ауа салқындатқыш жүк қоятын орында орналастырылады. Құрылғының суық өнімділігі мұзатылған жүктерді тасымалдаудың есептік режимінде 136,2 киловатт суық, оның барлық тұтынушылардың тұтынатын қуаты 20 киловатт, ал салқындатылмаған көкөніс, жеміс, жидек жүктерін тасымалдау кезінде ол 25-4 киловаттқа дейін артады. Жүк қоятын орындарды қыздыру қыс мезгілінде тасымалдағанда қуаты 14 киловатт электр қыздырғыштарымен жүзеге асырылады. ГДР-де тұрғызылған 5 вагондық секциялар, олардың ішінде анағұрлым жетілдірілген ЗБ-5 типті секциялар болып табылады. Олар 4 және 1 арнайы вагоннан тұрады. Бірдетті жылжымалы құрамның габариті жүк вагонның автотіркеу осьтері бойынша ұзындығы 22,080 мм, ЗА-5 секциясымен салыстырғанда онда жүк вагонның сыртқы өлшемдері өзгерген, ұзындығы 21 мм-ге дейін, ал ені 3100 мм-ге дейін ұзарған. Бұл вагонның түйе көлемінің 73,7-ден 104 метр кубке дейін ұлғаюына ықпал етті. Жүк қоятын орынның ауданы 48 метр квадрат құрайды. Тиеп түсіру механизмдері маневрлігінің артуына жылжымалы құрамның осы типінде есік орны енінің 2200 метрге дейін ұлғаюына ықпал етті. ЗБ-5 секциясының жүк вагондарында жылы оқшалауыш материал ретінде полистирол қолданылады. Оның қалындығы қоршаудың түрлі конструкцияларында 140-ден бастап 250 метрге дейін өзгереді. Анағұрлым жетілдірілген жылы оқшалауыш материалдың пайдалану вагондарының жүк қоятын орындарында сыртқы ауаның анағұрлым жоғары плюс 40 градус Цельсия температураларында минус 15-ден бастап плюс 14 градусқа дейін температураны қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Бұл ЗА-5 секциясының есептік режимінен 10 градус Цельсиядан жоғары. Вагондарда суықпен қамтамасыз ету ФАЛ 056 бірде типті суықтық агрегаттан алынады. Оның есептік өнімділігі вагонның ішіндегі температурасы плюс минус 15 градус және сыртқы плюс 50 градус болғанда 3000 ватт жуық. Секцияны электрмен қамтамасыз ету негізгі 2 және 1 қосымша қозғалтқыштармен алынады. Негізгі дизельдің қуаты 85 киловатт, ал қосымшаның қуаты 19 киловатт. Секцияда дизельдің отынның қоры 7950 литр, май 400 литр, компрессорлық 30 литр, хладон 12304 килограмм. Тұрмысқа қажетті және дизельдерді салқындату жүйесіндегі су 6000 литр.
температураларды бақылау орталық және ауыстырмалы термостанция арқылы жеке секцияларда оны өзі жасатын құралдарын автомат түрде тіркеу арқылы жүзеге асырылуы мүмкін. Автономдық рефрижераторлы вагондар қызметтік бөлмесі жоқ вагондар ана құрылым кең таралған. Онда екі машина бөлімшесі және жүк қоятын орны бар. Вагонның арнайы жабдығы температураны сыртқы ауаның 45 градустан минус және плюс 40 градусқа дейін температураларында плюс 14-тен бастап минус 18 градусқа дейін температураны ұстап тұруға және жеміс көкөністерді 60 градус сағаттан бойы термиялық өңдеуге есептеген. Вагонның шанағының сыртқы өлшемдері 19.3100 мм, тиеу көлемі 88 метр куб, пайдала жүк ауданы 40.3 метр куб, номиналдық жүк көтергіштігі 40 тонна. Шанақты жылумен оқшалау үшін полистирол қолданылған. Оның қалыңдығы конструкциялық элементтің жұмсалар орнына қарай 140-тан бастап 200 мм-ге дейін өзгереді. Есік орны ЗВ-5 вагондық секциялардағыдай өлшемдерге ие болады. Жүк қоятын орында еден үстілік торлар, температура датчиктері, ауа өткізгіш тоңазытқыш құрылғыны басқару құралдары орналастырылған. Машина бөлмесінде басқару құралдары бар, тоңазытқыш агрегат, басқару тетігі бар, дизель генераторлық құрылғы орналасқан. Қыс мезгілінде дизельді қосу үшін арнайы қазандық көмегімен картерді қыздыру қарастырылған. Осында оны толтыру үшін электрлік сорғышы бар жылыту бағы да орналасқан. Соңғы шығарылған вагондарды суықпен жабдықтау ЗВ-5 секциясы агрегатының құрылғысына сәйкес суық өнімділігі 3000 ватт жуық фал 0,56-1 типті екі тоңазытқыш агрегаттардан әрқайсысы вагонның ішінде плюс минус 15 градус және сырттан 50 градус есептік режимде жүзеге асырылады. Тоңазытқыш құрылғысы түгелде автоматтандырылған, бақылау жүйесі жеке анағұрлым жиі кездесетін бұзылуларды еске сақтауды қарастырады. Автономды рефрижератор вагон энергиямен қамтамасыз ету жартылай автоматты басқаруда бар екі дизель генераторлардан жүзеге асырылады. Әр қайсының қуаты 20.2 кВт дизель автоматикасының құралдары жұмыстың апаттық режимін қорғайды. Сына тәрізді белдігінің үздіуінен май температурасын плюс 95 градус жоғары көтерілуі, май қысымының 0-10-0-15 мегапаскалға дейін төмендеуі, дизельдердің пайдалану барысында екі режимді таңдау қарастырған. Тұрақты жұмыс және берілген температуралық режимге жеткенге дейін уақытша жұмыс. Вагонда арнайы жабдықтау үшін оның жұмысын автоматты немесе қолмен басқару және жүк қоятын орында келесі температураларды минус 20, минус 12, минус 2, плюс 4, плюс 11 банандар тасымалдауға таңдау мүмкіндігі қарастырылған. Көрсетілген температуралар нақты жүкті тасымалдау жағдайына байланысты машина бөлмесінде орналасқан арнайы ауыстырып қосқыш көмегімен анықталады. Арнайы режимді таңдап бекітуді тиеу станциясында ARV техникалық қызмет көрсету пунктінің механикасы жүзеге асырады. Жүк қоятын орындағы температураны теңестірілген көпір сұлбасы бойынша жинақталған ауыстырма термостанция көмегімен өлшейді. Ол екінші сүретте көрсетілген. Екінші сүретте ауыспалы термостанцияның мен қосылу қалқанының сұлбасы көрсетілген. Оның қалқанмен бірге жалпы көрінісі сүретте келтірілген. Бірде 2-3 қалқандарда термостанцияның қосуға арналған штепсілді розетка. Бір розетка қосқан кезде бірінші агрегаттың екі розеткаға жүк қоятын орындағы оң және сол жақ ауа салқындатқышының кіретін және шығатын ауасының температурасы, үшінші розеткаға екінші тоңазытқыш құрылғының ауа салқындатқышының кіретін және шығатын ауасының температурасы өлшінеді. Термостанция 4 ұзартқыш көмегімен 5 арнайы айырымен жалғасқан, оны өлшеу кезіндегі кезекпен 1-2-3 розеткаға қосады. Мына суретте бұдан басқа 9 потенциометрдің айналатын дискі, 5 құралды жөндейтін бұрмалар, 6 корпус, 7-8 шкалалар белгіленген. Вагонның жүк қоятын орындағы температура датчиктерінен қатаң белгіленген сұлбамен
орналастырады. Бір және екі, бірінші ауа салқындатқышын кіретін және шығатын температурасын 5-6 екінші ауа салқындатқышы да солай 3 және 4 вагонның бүйір қабырғаларындағы температураны өлшеді. 7 мынау суретте термостанцияның қосылатын жерін көрсетеді. Үшінші суретте автономды рефрижератор вагонын жоқ қоятын орындағы температураны датчиктерін орналастыру сұлбасы. Мұзатқыш вагондар. Мұзатқыш вагондар дегеніміз су көзінің, бұл тұз қосылған немесе қосылмаған табиғи мұздың эвтетикалық плиталарын оның сублимациясын реттеуге мүмкіндік беретін құрылғысы бар, немесе ондайы жоқ құрғақ мұздық булану реттеуге арналған құрылғылары бар. Сұйытылған газдарын және көмегімен шанақ температурасын төмендетіп, сосын оны орташа температурада плюс 30-дан сыртқы температура және ішкі плюс 7-ден минус 20 градусқа дейінгі шектеуден техникалық мүмкіндіктерге байланысты деңгейде ұстап тұруға болады. ТМДда мемлекеттерінде теміржолдарының торабында су мұзымен немесе мұз-тұз қоспаларының салқындатылған мұзатқыш вагондар таралған. Жылжымалы құрамның осы типті 1862 жылы құрылған, қазір кезде мұндай вагондар жасамайды. Соғысқа дейінгі жасалған вагондардың көп бөлігі жарамсыз, ал 1951-56 жылы жасалған жеке вагондар қазір кезде тек ішкі жолмен тасымалға үшін ғана қолданылады. Темір жолдарда екі конструкциядан орындалған вагондар пайдаланылды. Қабырғаға орнатылған қалталары және төбеде салқындатқыш құралдары бар вагондар. Осы типтегі вагондар жылу, оқшаулы материалдар ретінде мипора қолданылған. Конструкциясының қабырғалары еден, төбе, түрлі элементтерінің қабатының қалыңдығы 112-ден 170 мм-ге дейін құбылады. Қоршайтын конструкцияның жылу беру есептік коэффициенті 0,4. Қабырғалық қалталардың сыйымдылығы 6,4 тонна. Салқындатылған етті тасымалдау үшін вагондар ілгектері бар, көлденең аралықтармен жабдықталған. Вагондардың осы типінің негізгі кемшілігі вагонның барлық жүктік көлемі бойынша бір қалыпты температураны және оны қажетті деңгейде сенімді ұстап тұруды қамтамасыз етудің мүмкін еместігі болып табылады. Төбелік салқындату құралдары бар вагондар анағұрлым жетілдірілген болып табылады. Олар 4-ші суретте көрсетілген. Олардың жүк қоятын орында температура біршама бірыңғай таралған. Бірінші сыртқы металл қаптама, екіншісі пеш құбырының шығаратын бөлік, 3 бактарды 2 жарма қақпақтары, 4 төбе бактары, 5 төгу құрылғысы, 6 мипородан алынған жылы оқшалау, 7 гидравликалық бекітпе, 8 төгу құбыры, 9 еден үсті торы, 4-ші суретте төбелік салқындату құралдары бар мұзатқыш вагондар. Салқындатқыш құрылғылары төбе астында орналастыру тию алаңын 30%-ға дейін ұлғайтуға мүмкіндік береді. Бактардың сыйымдылығы 5,5 тонна мұз, ал сыртқы геометриялық беті 74,5 метр квадрат. 4 бак тұздықты салқындату құралдарымен төгуге арналған құрылғылармен жабдықталған. Біріккен бактарда тұздықтың бірдей деңгейі ұстап тұру диаметрі 100 мм жалғастырғыш келте құбырмен қамтамасыз етіледі. Мұзатқыш вагондардың энергетикалық жүйесіне дайын суық тасымалдағышпен толтырылған қабырғалық немесе төбе құралдары түрінде суық көзі, құрғақ мұз, сұйық азот, эвтетикалық плиталар және тағы басқа болады. Арнай изотермиялық вагондар. Цистерна термос. Бидондарда сүт тасымалдауға арналған арнай мұзатқыш вагондармен салыстырғанда таза салмақ жүк көтергішін пайдалануды 3-5 есе жақсартуға, бір цистернаға 500 бидон есептеудің айналымен босату, сүтті кіші ыдыстарға құю кезінде сүттің төгілуін қысқартуға, оның сапасының сақталуын жақсы қамтамасыз етуге, тиеу және түсіру орындарында жұмыс кезінде қажеттіліктің азайтуға мүмкіндік береді. Сүт цистернасының жүк көтерімділігі 31,2 тонна, ыдысы 22,7 тонна. Цистерна қазаны 3 секцияға бөлінген, бұл түрлі сападағы сүт тасымалдауды немесе 3 жөнелтушіні ұйымдастыруға мүмкіндік береді. Цистернаның әрбір секциясында диаметрі 570 мм герметикалық жабылған қақпағы, оның үстіне орналасқан қалпағы бар люк-лас қарастырылған. Цистерна сүт құюға арналған диаметрі 76 мм, цистернаның түбіне дейін 50 мм жетпейтін құбырлармен жабдықталған.
Қазанның жылу, оқшалағышы сүтті қызып кетуден, немесе қатты суып кетуден сақтайды. Жылу, оқшалағыш материал ретінде шыны талшықты және мипораны қолдануды. Оқшалау қабатының қалыңдығы сүттің бастапқы температурасы жазда плюс 4 градус және қыста плюс 8, сонда сыртқы ауа температурасын плюс 30 және минус 40 градус сәйкес болғанда тәулік бойы 1,5-2 аспайтын салқындату есебінен 300 мм. Қазанның жылу беру коэффициенті 0,58. Вагон термосында алу жылуын бөлмейтін термиялық өңделген жүктерді тасымалдауға арналған сыртқы ауа температурасының ауқымда плюс 50 градустан бастап минус 50 градусқа дейін пайдаланылуы мүмкін. Жүк тасымалдауының ұйғарымдағы мерзімі жүк температурасының және ұйғарымдағы соңғысына сондай ақ сыртқы ауа температурасына тәуелді. Жүк қоятын орының көлемі штабелдік биіктігі 2,4 метр болғанда 126 метр куб вагон ыдысы 33,5 тонна, вагонның жүк көтерімдігі 60 тонна. Суретте көрсетілгенде, бірінші люктердің қақпақтары, екінші аралық қабырға, үш штампталған түбі, төрт қалпақ, бес люклас. Вагонның қабырғалары едені мен есіктері сэндвич конструкциясынан, ал төбесі жеңілдетілген болат конструкциясынан жасалған. Осы вагондардың тіркемелері сыни ХЗ-0 типті, жанындағы және сыртқы қабырғалары сэндвич типті конструкция элементтері, сондай-ақ жүк қоятын орнының едені мен есіктері үшін қатты көбікті полиуретан қолданылады. Сэндвич типті конструкция элементтерінің оқшалау қалыңдығы 200 мм, жаны мен сыртқы қабырғалары 188 мм еден. Төбесі қатты көбіктен қалыңдығы 200 мм полиуретан оқшалаланған. Вагонның жаңа шанағының жылу беру орташа коэффициенті гофрды есептемегенде жүк қоятын орында шектейтін ортаңғы беттеріне есептегенде 0,2 артық емес құрайды. Вагонның жүк қоятын орының еденнің диагоналы бойынша шайылған суларды кетіруге арналған гидро бекітпесі бар екі құрылғы қарастырылған. Вагонның еден үсті торлары тегіш дөңгелегінің түсетін 18 кН жүк жол беретін мырышталған болат конструкциялардан жасалған. Жүк қоятын орын герметик түрде жасалған, артық қысымды 130-дан 70 паскалға дейін төмету 6 минуттан аспайтын жүреді. Вагонның жүк қоятын орынның есіктері үшін өлшемдері 2700-2300 мм жаппа қарастырған. Вагон термос қызметінің есептік мерзімі 23 жыл. Вагон цистерналарының жүзім шарабын тасымалдау көлік ыдыстарында бөшкелері, картон немесе ағаш жәшіктері, шараптар мен шарап материалдарын тасымалдауға салыстырғанда анағұрлым тиімді, себебі жылу оқшалағышы бар. Ішінде 31 тонналық екі ыдысты бекітілген арнайы вагондар пайдалану аталған жүктердің қатты қалмауын толық болдырмайды. Тұтынушы және көлікті ыдыстар шынын қысқартады. Табақтың болаттан жасалған цистерналардың қазандары, қазанның ішкі бөлігі қышқылға төзімді эмальмен қапталған. Вагондарды салқындату төрт төбе аралықтарымен іске асырылады. Оларға су мұзын жүктейді. Вагондарды салқындату үшін өткізгіш құбырларының таратушы желісі бар. Жылу берудің су қазаны қарастырылған. Вагонда өткізгішке арналған қызметтік бөлімше бар. Онда қажетті шаруашылық және санитарлық қондырғылар мен құрылғылар орналасқан. Шарап тасымалда арналған вагон сұлбалары алтын суретте келтірген. Тауарлық тірі балық пен барлық салатын материалдарды тасымалдау үшін салқындатудың мұздық жүйесі бар. B20 вагоны, ARV329 және BMZ жасаған рефрижератор 3 вагондық секциялар қолданылады. Машинамен салқындатылатын біршама жетілдірген вагондарды пайда болуына байланысты B20 вагоны жасау тоқтатылғанын қарамастан, бұл әзірше тауарлық балық немесе балық салатын материалдар негізгі массасын тасымалдауда қамтамасыз ететін негізгі тип. Рефрижераторлы вагон 329 отырғызу тығызы 1,5 болғанда 12 тонна жуық тиеді. Оның ыдысы жабдықталған түйде. Бірақ сусыз 55 тонна, брутта шамасы 84 тонна, шынақтың сыртқы өлшемдері 2110
3100-3425 мм, есік жармасы 2000-2200 мм, балыққа арналған резервуарлық көлемі 28,8 м3, резервуарлардағы судың есептік температурасы, ауаның сыртқы температурасы плюс 30, минус 40 градус болғанда плюс 4, минус 6 құрайды. Суретте көрсетілген бірінші цистерналар, екіншісі вагонның көлемді алдындағы қабырғасы, үшінші компенсациялық көбі, 4 тамақ дайындауға арналған плита, 5 гигиеналық орын, 6 қызметтік бөлімше терезесі, 7 мұз сақтауға арналған бақтар, 8 қосымша бөлшектер шкафы, 9-10 жүк қоятын орын есігі мен кіреберісі, 11 су мен жылыту қазаны. Бұлардың бәрі шарапта тасымалдауға арналған вагон сұлбасында көрсетілген. Қабырғаларды қоршау конструкциясына ПСБ пенополистиролына жасалған жылу оқшаулау енгізілген. Қабырғалар мен төбедегі жылу оқшаулар қалыңдығы 180 мм, ал еденде 200 мм. Арнайы жабдықты электрмен қамтамасыз ету 2 ДСГ дизель генераторлық құрылғылардан жүзеге асырылады. Тоңазытқыш құрылғы 2 агрегатта, оның су өнімділігі тиелген балықты 45 сағат ішінде салқындатуға арналған. Суретте көрсетілгендей, бірінші дизельдік орынжай, екінші аппараттық, үшінші қалқан бөлімшесі, 4 жүк орынжайы, 5 дәліз, 6 қызметтік орын, 7 гигиеналық бөлімшесі. Бұл тірі балықты тасымалда арналған вагон сұлбасында көрсетілген. Тасымалданатын балықтың тіршілігін қамтамасыз ету аэрация жүйесімен және су айналымымен жүзеге асырылады. Аэрация жүйесі 54 метр куб сағат берілістегі 2 ЗК-9 орталықтан тебу сорғыштарына қуаты 7 кВт электр қозғалыштан және 4 ағынды инжекторлардан тұрады. Су айналысының 1,5 кВт электр қозғалышының жетегі бар 30 метр куб сағат берілістегі сорғыш қамтамасыз етеді. Изотермиялық контейнерлер. Изотермиялық контейнер тез бұзынатын жүктерді тасымалдауға арналған ана құрылым тиімді көлік құралы. Ол арнайы тоңазытқыш жылытқыш құралымен және онсыз да болуы мүмкін. Соңғы нұсқада тасымалданатын жүктердің сақталуы сыртқы ортадан жылу қоршаулар арқылы қамтамасыз етіледі. Бұл жағдайда көлік құралы термос тәрізді болады. Шетелде аспалы немесе орнатылған тоңазытқыш жылытқыш агрегаттармен салқындатылған изотермиялық контейнерлер таралған. Олардың брутто массасы 5 тоннадан бастап 30 тоннаға дейін құбылады. Изотермиялық контейнерлердің ана құрылым кең градациясы ISO халықаралық стандарттармен қарастырылған I брутто массасы 30 тонна, 25, 20, 10, 7, 5 тонна сәйкес. ISO стандарттандырылған барлық контейнерлердің биіктігі мен ені 2438 мм, немесе 8 фунт тең екені тән. Тез бұзылатын жүктерді халықаралық қатынастарда тасымалдау үшін қолданылатын контейнерлері тир, кедендік ұйғарымдарда, сауыт, теңіз регистрі, бюро талаптарында және тағы басқа жатады. Термокинг, ақшта жасалған Финсам, Швеция, Митсубиси, Ниссен, Дайкен, Жапония мемлекеттерінде жасалған және тағы басқа контейнерлері орнату мен оларды арнайы жабдықтауды табыспен жүзеге асырады. Азық түлік тасымалдауда арналған ірі тонналық контейнерлерді су көзінің болуына қарай қолданылатын салқындату немесе жылыту жүйесінің типіне қарай жіктейді. ISO талаптарына сәйкес контейнерлер плюс 45-тен минус 45 градусқа дейін сыртқы температурада пайдалануға арнап жоспарлайды. Салқындату жүйесі плюс 55-тен минус 55 градусқа дейінгі сыртқын температурда және 86,5-тен 107 килопаскалға дейін атмосфералық қысымды жұмыс қабілеттілігін сақтауы тиіс. Изотермиялық контейнерлерді жобалау кезінде номиналдық есептік жағдайға жүк қоятын орын температурасы сыртқы ауа температурасында минус 20 градус температуралары контейнер үшін плюс 45 және жылытылатын контейнер үшін плюс 16 минус 40 градус жатады. Осында контейнерлердің өзіне тән ерекшелігі олардың сыртқы және жалғаушы параметрлері бойынша жалпы мақсаттағы ірі тонналық контейнерлермен ыңғайластырылған.
әрі тонналық изотермиялық контейнерлерді суықпен қамтамасыз ету машиналық тоңалтқыш құрылғы мен френалық сұйық азот немесе құрғақ мұздық құрылғымен жүзеге асырылады. Машиналық салқындату мен контейнер паркінің 90% жуығы жабдықталған. Осында салқындатудың ең маңызды басымдығына әмбебаптығын, автономдығын және өнімділігін жатқызуға болады. Оның кемшіліктері күрделілігі мен төмен сенімділігі, салыстырмалы қарапайымдылығы, жоғары сенімділігі, ауа мен жүк температурасын тез төмендеу мүмкіндігі, шамалы табиғи шығын салқындатудың сұйық азоттың немесе құрғақ мұзды жүйелерінің айрықша ерекшеліктері болып табылады. Nissan фирмасы шығарған контейнердің машина бөлігінде арнайы жабдықтың қарастыру 8-ші суретте көрсетілген көптеген шетел фирмаларының брутто массасы 20 тонна контейнердің ішкі пайдалы көлемі сыртқыдан 0,75 құрайды. Жүк орын жайының көлемі 23-26 метр куб. Сыртқы габариттік мөлшемдері 2435-2435-6005 мм. Бірінші сүретті көрсетілген тоңалтқыш құрылығы, екінші дизель генератор, үшінші ауа конденсаторы, төртінші сыртқы және ішкі құрсамасы мен жылу оқшалағышы бар металл бейіндерден жасалған көтеруші каркас. Бұл Nissan фирмасының рефрижератор контейнері. Жаңа заманға конструкцияларда жылу оқшалау материалы ретінде 0,016-0,02 жылу өткізгіш коэффициенті бар пенополиуретан қолданады. Пенополиуретан қабатының қалыңдығы 700 мм. Есік жармалары арнай бейіндегі термиялық тұрақты резеңкеден жасалған 2, ал кейде 3 тығыздықпен бекітілген. Тектеген есік құрғылары көбінесе созылыңқы әрекетте болады. Олардың дірілдік жүктеуді және жүк орынды ауыстырған жағдайда түсетін жүкке төзімді болу керек. Конструкциясы бойынша есіктер 2 сатылы бұрылу бұрышы 270 градус, еден төсемі Т немесе В тәріздес қима дөңгесі бар экстрадимензияланған алюминий плиталарына жасалынады. Изотермиялық контейнер ауа тарату жоғары және төменгі болуы мүмкін. Ай, АА, Ай, ББ, ICC типті контейнерлер етпен аспанмен тасымалдауға арналған құрылғы орнатылған. Мұнда контейнерлер арнайы жылжымалы құраммен, платформалармен, автомобильдермен, контейнер таситын кемелермен тасымалдайды. Ал механикаландырылған қуатты құралдармен қайта өңдейді. Порттарда ірі тонналық контейнерді арнайы бөлінген және техникалық жабдықталған причал терминалдарда өңдейді. ТМД мемлекеттен брутто массасы 20 тонна рефрижератор контейнерге техникалық құжаттамалар жасалады. Сондай-ақ машиналық және азоттық салқындату жүйелері бар контейнерлер 2 үлгісі жасалған сыналды. Оның белгісі SK520, отандық SK5 контейнері халықаралық стандарттан IAIC ID типті өлшемдеріне сәйкес келеді. Сенімді оқшалады болады. Олардың конструкциясынан алюминий, оның қорытпалары немесе шыны пластикалық кеңінен қолданылады.